бір жігіттің мына бір уақиғасы бар ғой. Ұзақ жерде оқуда едім дейді. Анам ғана хат таниды, әкем онша хат танымайды. Хатты анам ғана жазатын үйдің хабарын айтып. Сол кісінің хатын оқып тұрамын, үйдің жағдайын біліп тұрамын. Бір күндер хат саябырсып үзілді дейді. Оқуда жүрмін. Үйдің хабарын білейін деп телефон соқсам, үйдегілер айтты дейді. Уайымдама, анаңның қолы тимей жүр. Ол бір жаққа сапарлап кетті. Анда тойға кетті, мұнда бір жиын бар, ағайын туыс қой, өзің білесің дейді. Осылайша бірнеше ай өтті. Жылға жақындаған уақыт болды. Жыл болды. Бірақ хат сол күйі үзілді дейді. Баяғы жазған хаттарды қайта оқуға кірістім дейді. Баяғы соларды қайта оқимын. Үйдің хабарын жаңадан білгенде жүрегіме жылулық іздеймін. Оқуға қайтамын деп бел буып, әкеме қайтадан телефон соқсам, әкем айтты дейді, не болды, оқуың тәмам болды ма? Иә, болдым. Онда тезірек қайтсай үйге деді дейді. Сонан әлгі жігіт айтады дейді. Енді тағы да бір 6 ай жүрсем ғой. Мына оқуымды оқып бітірдім, бірақ кішкентай бір үлкен ғұлама кісілердің қолында жүредім, сол кісілердің батасын қалсам екен. Десе, әкесі айтыпты, мен бір ақиқат айтайын. Анаң дүниелік болды. Бірақ сен оқуың үзіліп қалмасын деп бізге айтпа деп өсиет етіп кетті оқуын бітіргенше. Сен оқуыңды бітіргесін, мен уәдемде тұрдым. Енді саған айтып жатырмын. 1 жылдан асып кетті, анаң дүниеден өтіп кетті. Содан үйге қарай жиналдым. Күнім қара түн болды, түнім ұйқысыз болды. Үйге барсам, анамды таппайтынын білдім. Анау баяғы жазған хаттарды қайта оқимын. Сол оқыған сайын анамды көз алдыма келтірем. Күлгені, басымнан сипап еркелеткені. Жанымда отырып құптаған сөздері, айтқан ақылдары. Құлағымда жаңғырып кетпей қойды дейді. Сол хаттарды алсам болды дейді. Сондай бір дүние астан кестен болады. Махаббат, баланың анаға деген махаббат. Сол жігіт айтады. Расында да бүкіл әлемнің сұлуын жинап қойса да, сол анамның күлкісіне татымайды ғой дейді. Бауырлар, адам өледі, қайтып келмейді дүниеге. Бірақ Аллах өлмейді ғой. Аллах мәңгі ғой.